16 жасқа толған балаларға арналған. Удамания. Бұрын соңды естінбегендер бүгінгі күні ел ішіне дендеп кірді. Тепсе темір үзетін қазақтың жігіттері темір аппараттың алдына телміріп қаншама отбасы ойран болуды. Ойын құмарлықпен күресті күшейту керектің президенттің өзі пәрмен беріп шегелеп тапсырған болатын. Әйтпесе бәстігі бастың соры болып тұр қазір. Қайтпек керек, құмарлықтың құмарында жүрген жастарымызға қалай жол көрсетеміз? Бүгінгі эфирімізде осы тақырып бойынша талқылайтын боламыз. Армысыз ардақты ағайын, тікелей эфирде өмірдің өзі, тізгінде Дәулетхан Мұратұлы. Студия мейманымдар, қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Жалпы ортақ тақырып түсінікті деп ойлаймын. Қазір қоғамның дерті бұл бізде ғана емес, жалпы мына ТМД елдерінде болып жатқан дерт. Оның қалды мына көше бойлап тұрған жарнамалардың өзі қазіргі таңда әртүрлі адамдарға психологиялық әсер етіп жатқандығын білеміз. Енді әрқайсысына жеке-жеке тоқталып өтетін боламыз. Енді мен әңгіменің ауаны ортамызда Әбілхасан Құрбанов мырза келіп отыр. Облысымыз бойынша тергеп тексеру департаментінің аса маңызды істер жөніндегі жедел уәкілі. Қош келдіңіз. Әбеке, енді мынаны айтыңызшы, жалпы біз осы жаңа жылымыздың 3-ші айына қадам бастағалы отырмыз, бірақ өткен жылда үлкен істер атқарылды сіздердің департаменттің қатысуымен. Жалпы өткен жылдың қорытындысы бойынша қанша осындай бір заңсыз ойынханалар құрықталып, олардың қаншасы жаза тартты? Осыдан тоқтайықшы. Қызылорда облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаментінің бастапқы және алған міндеттерінің бірі осы заңсыз құмар ойындарымен күресу. Былтырғы 2023 жылдың нәтижесімен жүргізілген ауқымды көлемде жүргізілген жұмыстар бойынша осы заңсыз құбылыстың алдын алынды десек те болады. Өйткені 2022 жылмен салыстырғанда былтырғы жылы облысымызда екі дерек анықталды. Яғни ол аз 2022-ге салыстырғанда. 2022-ге салыстырғанда қайда аз? 2022 жылы 18 дерек болған бұл бойынша. Ал 2023 жылы екі-ақ дерек анықталып, оның екеуі бойынша да қазіргі таңда соттың үкімі бар. Жаңа құқық бұзушыларға 6 айдан 2 жарым жылға дейін тиісті жазасын алды. Түсінікті. Енді мынаны айтыңызшы, жалпы жасыратын жоқ, мына көп дүкендердің ғимаратына кіре қалсаң, оң жақ сол жағында экран жалт жұлт еткен темір аппараттар тұр, лото аппараттар. Сұрастырып, тергеп тексере келсең, олар арнайы лицензиясы бар, мына біздің лотерея туралы арнайы заңнама арқылы тіркелген, қолында қағаз бар, құжаты бар, не болып шығады. Бірақ түптеп келген кезде оның негізгі мақсатын және оның негізгі жұмысын сізде бізде барлығы біледі. Оған неліктен осындай үлкен біздің мекемелер жол беріп қойып отыр? Және оған ол дүниені бермеуге сіздер қаншалықты әсер ете аласыздар? Ондай лицензия бермеуіне. Бұл енді лицензия беретін мекеме мемлекеттік орган, ол жаңағы мәдениет және спорт министрлігіне қарасты туризм комитеті осыған лицензия беретін орган. Ал енді осыдан 4 жыл бұрын мысалға кез келген дүкенде, кез келген ойын сауық жерлерде, сауда дүкендерінде осындай ақпарат, осындай аппараттар, жасыл сары түсті ойын бизнесін атқаратын аппараттар көп болушы еді. Қазіргі таңда олар күрт азайды. Өйткені ең үлкен осы республикамыздағы осы ойын аппараттарының лицензиясы бар Сәтті Жұлдыз деген Алматыдағы үлкен компания, соның қызметіне құрықтау қойылып, қазіргі таңда полиция департаментімен, экономикалық тергеу-тексеру қызметімен осы жайттардың барлығы бойынша тыйым салынуға жатыр. Қазіргі таңда біздің облысының көлемінде жедел қызметкерлер осы бағытта жұмыс жасауда. Анықталған фактілер бойынша тиісті шара қолданады. Өздеріңіз жалпы мониторинг жұмыстарын қаншалықты жиі жүргізіп тұрасыздар? Жалпы апта сайын, ай сайын, күн сайын? Ол енді күн сайын есебі. Yeah. Осы бағытта бекітілген қызметкерлер бар. Біз дүкендерді аралайсыздар, иә? Лото тұрғандығын және оның заңды заңсыз. Ол бізде жаңа телефон арқылы да ақпарат алынады, және күнде
осы облыс қаламыздың облыстың көлеміндегі жаңа сауда мониторинг жасап қай жерде жұмыс жасап тұрғаны қаншалықты заңды екенін. Осы хабар шығар алдында бірнеше дүкендерді аралап қайттым. Әдейі өзім бірінші көзіме көріп қайтайыншы, тұрма жоқ па дегендей. Мен көрген, мен кірген 5 дүкеннің 4-үнде жаңа аппарат тұр. Мен бірақ әр жағын түкпен зерттей алмадым, өткен қолымда құзырым жоқ. Жалпы сіздер барған кезде сол қолдарында лицензиясы бар, барлығы заңды тұр ма, сонда сол аппараттар әлі тұр ғой мысалға. Осы директор бойынша да жұмыс жасалуда негізінде. Департамент осындай анықталған директор бойынша сол дүкеннің қожайынына болмаса сол дүкен сол помещение дейміз ғой, ғимараттың қожайынына арнайы хатпен хабарлама жіберіліп, тез арада жаңаға алып тастауды сұрайды. Демек, бұлар заңсыз және бұған қала тұрғыны ретінде де біз елдің азаматы ретінде де әсер ете аламыз, алып тастауына, болмаса сіздерге хабарласып жедел желіге. Әрине. Сондықтан бізді көріп отырған көрермендер болса, өзіңіз көріп отырсыздар, жедел желінің нөмірін айта қойсаңыз болады осы кезде. Қанша көрермендеріміз бар, қоғамда белсенді болып жүрген, қайда хабарласу керек осындай көріп қалған жағдайда? Экономикалық тергеп тексеру департаменті телефон нөмірлері белгілі, ол бізде барлық жаңағы автобус аялдамаларында қазіргі таңда акиматтың көп мемлекеттік болмаса квазимемлекеттік ұйымдардың кіреберістерінде ғимараттарында осындай жаңағы хабарламалар ілініп тұр, біздің телефондар көрсетілген. Және де Абай көшесі 25А ғимаратында экономикалық тергеп тексеру департаментінің жаңа ғимараты қазіргі сонда келіп те хабарлауға болады. Жалпы қоғам болып бірге күресейік деген ғой, жалғыз сіздерге ғана жүктеп қоймай әңгімені тазасыз. Енді ортамызда Дастан мырза келіп отыр, қош келдіңіз, облысымыздың бас имамы. Жалпы мына бәс тігу ол асыл дінімізде құптарлық дүние емес екендігі түсінікті, ол айтпаса да. Жалпы осы баюдың көзі осы бәс тігуде деп жүрген жастарымыз көп, өкінішке орай. Қандай бас айтар едіңіз жалпы осы асыл дініміздің өкілі ретінде облысымыздағы? Ислам дінінде адамның өмірін, ақыл есін және денсаулығын қорғауды дін бірінші міндетіне алады. Сондықтан да адамға осы аталған нәрселерге қауіп төндіретін әрбір іске тыйым салып, оны харам етеді. Солардың бірі осы құмар ойындар, бәс тігу. Бұның барлығы Құранның аятымен, Құранда Мәйда сүресінің 90-91 аяттарында Алла Тағала бұның шайтанның ісі, лас нәрсе деп сипаттай келе, бұдан түбегейлі тыйылыңдар деп тыйым салады. Енді бұл үкім, шариғаттың тұрғысынан үкімін айтқан кезде бұл харам. Яғни бұны істеген адам ол күнәға қалатыны белгілі. Тек жай істеген адам ғана емес, оны жарнамалап, өткені хадисте келеді, кім өзінің серігіне, досына құмар ойнауға шақырып сондай бір сөздерді айтса, ол да күнә арқалайды деген мағынада бар. Сондықтан бұл жерде тек мен ойнап жатқан жоқпын ғой деп жай әшейін соның бір блогерлер мысалға жарнамасын жасауы мүмкін, жаңағы бір жерлерге, машиналарға тағы бір келіп қоюы мүмкін. Бұның барлығы да соның айналасында жүргендіктен күнәға қалатынын білуі керек. Енді ең бірінші кезекте бұның нәрсесі күнә ғой. Одан кейін онымен мейлі ол ұтылмау желінбеуі мүмкін кейбір сирек жағдайларда, бірақ бәрібір одан түскен ақша да қарама ақша болып есептеледі. Мен осы сұрағым келіп отыр дастанымыз, шынымен де осы ойыннан ұтқан ақшасына үй алып, не болмаса бір көлік мініп жүрген жандар бар енді ортамызда қоғам болғаннан кейін, және оны олар осы мақтан етіп жүреді. Мен ұтып алдым, мен жеңілген жоқпын деген сияқты, бұл мен пайда тауып отбасын басқарып жатырмын ғой, мен нан тауып жатырмын ғой деген секілді. Осының бір үкімін түсіндіріп беріңізші. Осы көріп отқан сондай жандар болса. Иә, бірде бір сахаба пайғамбарымызға түйе жетектеп келеді, мен бұны бәс тігіп ұтып алдым деп. Яғни бір өзге дін өкілімен сол жерде жаңағы бір мәселеде бәстеседі ғой, содан белгілі бір сан мөлшерінде түйе ұтып алады. Оны көрген кезде пайғамбарымыз, бұны сен таратып жібер, ол арам ақша. Яғни мына тауып алып келген малың арам деп оның үкімін айтады. Садақаға жібер дейді. Иә, кедей кепшіктерге, жетім жесірлерге, сондай мұқтаж адамдарға таратып жібер. Бірақ одан бұл тарату садақаға жатпайды, бұл тек қолынандағы арам ақшадан құтылуға жатады. Одан сауап күтпейді, ол сауап алмайды. Тек мына лас ақшадан құтылу ғой, арылу. Сондықтан да бұның да үкімі арам. Өйткені не үшін? Шариғатта мына әділдік принципі негізге алынады ғой. Ол басқалардың көз жасымен, басқалардың өмірімен, басқалардың ойран болған отбасының үстінде табылған ақша ғой. Оны мысалға сол жаңағы сондай орталықтың егесі болуы мүмкін, соның ішінде ұтылмайтын өзі жалғыз солар ғой, енді ойыншылар көбіне ұтылады ғой. Сондай адамдар ол тапқан малын бәрібір де біреудің ақысымен, көз жасымен, біреу алданып, біреу тағы арбалып тапқан нәрсе болғаннан кейін де шариғат оны құптамайды. Бәрібір де екі дүниеде де жақсылығына әкелмейді. Алдыңызға жалпы жиі келіп тұрамын осындай жастарымыз.
бізге бір басу айтыңыз, өз айтыңыз, аға, біз адастық деген сияқты. Өте көп келет. Бізде көп дем салып бер деп келет. Мүмкін бұның ішіне жай шайтан кіріп, соны жаңағы түрткілеп жүрген шығар деп, енді ол адам табиғи нәрсе ғой. Елтіп соған бір құмар ғой, енді ол адам жаңағы соған түсіп қалады ғой. Бірақ көбісі бізде жаңағыдай шырын шайтан жағынан көріп, мүмкін дем салса, Құранмен оқыса, жазылып кететін шығар, қойып кететін шығар деп, сондай жағынан көмек сұрап келеді. Бірақ біз айтамыз, арнайы мамандарға жүгініп, мүмкін оны емдету керек болса, емдетіп, бір жерге жатқызу керек болса, жатқызып, бірақ ол бұл жерде Құранмен емдейтін нәрсе емес деп айтамыз. Құран оны алдында алдын ала ескерткен, ондай амалға түсіп қалмаңдар. Деп, ал енді ол түсіп қалғаннан кейін, оны әрі қарай басқа бір процедуралар жасау керек. Медициналық тұрғыға жүгінуіміз керек дейсіз ғой. Сонда енді ортамызда Құралай ханым келіп отыр. Қош келдіңіз, Құралай ханым. Өзіңізді әңгімеге тартайық. Енді жаңа біз айттық, мына құмар ойынның жетегінде жүргендердің басым бөлігі жастар. Өкінішке орай соның ішінде студент жастарымыз көп. Бұл нақты оны сіздің университет я басқа деп отырсыз, жалпы алған кезде студент жастарымыз бар, жасыратыны жоқ. Енді сіз бүгінгі күні осы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің үлкен осы психологиялық көмек көрсету орталығының жетекшісісіз. Үлкен орталық бір жылға жуық еді жұмысын бастағалы бері. Өзіңіздің жетекшілікпенен. Жалпы осы студент жастарының ішінде қаншалықты сұрау жүргізіп, қаншалықты бір мониторинг сараптама жүргізіп тұрасыздар, осындай жастар бар ма, жоқ па деген секілді, анонимді түрде болсын. Қайырлы кеш, өте өзекті тақырыптарының бірі болып саналады, бұл лудомания тақырыбы. Қорқыт Ата атындағы университет, Қызылорда университетінде осы қолды психология қолдау орталығы 23-ші жылы 42 айынан бастап жұмыс істеп келе жатыр, соның жетекшісі мен боламын. Біздің университетте 10 мыңнан астам студенттер, білім алушылар оқып жатыр, соның арасында жүйелі түрде психопрофилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Лудомания, нашақорлық деген және де аддиктивті девиантты мінез құлықтан арылу тақырыптарында психопрофилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Соның ішінде осы лудоманиямен келетін студенттер бізде жоқ негізінде, бірақ жүйелі түрде олардан сауалнама алынып тұрады, анонимді түрде. Егер бұндай жағдайлар бар болып жатқан жағдайда, олар бізге хабарласып келеді, ол барлығы анонимді түрде, және де психологиялық және психотерапиялық жұмыстар жүргізуге болады әрине. Түсінікті. Бірақ енді сіздер сырттай бақылап, енді психолог болғаныңды білесіздер ғой. Осындай бір дертпен шалдығып, бір көңіл күйі бұзылып, баяғы бір өмірі сүріп жатқан, салт-санасы өзгеріске ұшырап жатқан жандарды, студенттерді көрсеңіздер, қаншалықты бір жедел өздеріңіздің тарапынан қозғалып көмек көрсетесіздер, жалпы осындай процедуралар болып тұра ма? Негізі, я жаңа айтып кеткендей, психопрофилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Біздің университетте 5 институт бар. Сол әрбір институтқа өзінің белгіленген жоспар бойынша іс-шаралар жүргізіледі. Сол іс-шаралар арқылы студенттермен сауалнама жүргізіп арқылы, және де студенттер өзі қазіргі кезде енді көздері ашық болғандықтан психологиялық көмекке жүгіну, психологқа бару мәдениетті қалыптастырып жатырмыз осы Қызылорда облысы бойынша. Сондықтан бұл жағдай негізі қолға алынған деп есептелінеді. Түсінікті. Енді ортамызда Жұмакүл ханым келіп отыр, біздің тұрақты спикеріміз, Сенімен болашақ республикалық қоғамдық бірлестігінің өңірдегі психологы. Қош келдіңіз, Жұмакүл ханым. Жалпы енді білеміз, лудомания бүгінгі күні ресми түрде әлемде дерт болып тіркелді. Бірақ кез келген дерттің бір емі, яумаса оған арналған дәрілер бар, жеңілдететін тағысындағы деген секілді. Бірақ бұл дерттің өкінішке орай ешқандай емі де әзіргі, яумаса бір белгілі дәрісі де жоқ. Бұның емі тек қана осы өздеріңіз сияқты мамандарға жүгіну. Болмаса мына қазір бізде қателеспесем Астанада орталық ашылды, арнайы осындай лудомандарды, сан түрлі лудомандарды емдейтін үлкен орталық, сондай орталықтарға апару. Бұл енді соңғы қадам деп ойлаймын, осы емге, дертке қарсы күрестің. Жалпы аурудың алғашқы белгілері қалай байқалады, қалай ойлайсыз өзіңіз психолог ретінде? Қайырлы кеш, рахмет Дәулет. Жалпы жаңа Құралай ханым айтқандай, тақырып шынымен де өзекті, қазір қоғамда өзекті. Бұрын айтып кеткенімді қайталағым келеді. Бұрында лудоман тақырыбы қозғалған кезде осыны айтқан, мүмкін қазір басқа көрермен көріп отыр, сол себепті айта берейін. Жалпы лудомания бұл тәуелділік, иә? Тәуелділіктің екі түрлі түрі болады, иә? Біреуі химиялық тәуелділік, біреуі химиялық емес тәуелділік.
бір наркомания, алкоголизм, кофе дейтін болсақ, бұлардың бәрі химиялық тәуелділікке жатады. Бұл да лудомания? А, лудомания бұл тәуелділік, бірақ оның химиялық емес түріне жатады ғой. Я карта, лудоман деген нәрсе, автоматтар ойнау деген, казиноға бару дегендердің химиялық түрі емесіне жатады. Енді жалпы бұл тәуелділік адамда қалай пайда болады? Негізгі үш сатыда пайда болады. Бірінші переключение дейді, яғни бір деңгені іске қосылу үшін. Мысалы, түнде мен әдетте жұмыс жасаған кезде алдыма булочкалар, кофе, там, энергетикалық напитоктер алып қоям, өйткені мен ана істі жасауым керек. Бұл бізде сол осы тәуелділіктің адаптивный процесі. Яғни сен бір нәрсеге іске қосыла алмаған кезде, ол саған стресстік жұмыс болған кезде, сен адаптация үшін сол жұмысқа сен міндетті түрде жаңағы заттарды қолданасың. Я кейін осыны жасай беретін болсаңыз, бұл сол тәуелділікке алып баруы мүмкін. Жаңа сосын переключение деп отырмыз. Кофеге тәуелді адам азанда мысалы таңертең ішеді кофені. Не үшін? Өйткені ол оянғысы келеді. Я қарапайым мысалы осының өзі күнде іше беретін болса, бұл тәуелділікке алып барады. Жаңа тура лудомания сияқты. Үшінші бір пайда болатын түсі бұл расслабление. Адам стресс болады, стресс болған кезде денеде зажим болады, адам денесі қысымда болады. Сондай кезде просто расслабып кету үшін адам жеңілдеу үшін, жеңілдік сезімін сезіну үшін міндет түрде жаңағы расслабленияға келу үшін осы қандай да бір тәуелділікті қолдануы мүмкін. Осында бір үш сатыда дами тәуелділік негізінен. Онымен бірге бұл үлкен жастағы кісілерге айтып атқаным. Енді және де бұған тәуелді болатын балада, жалпы лудомания болсын, жаңағы кофеге бәрі тәуелділікті өткеретін балада, кішкентай кезінен проблемалар болады. Гипопротекция деген нәрсе болады, гиперпротекция деген нәрсе болады. Яғни ата-аналардың шектен тыс балаға қысым алып келуі, тыюы деген нәрсе, немесе шектен тыс еркелетуі. Бұның астарында сондай проблемалар, ата-аналық проблемалар жатуы мүмкін. Енді көбінесе тактильный сезімталдығы бір тактильный голодание дейді, жаңа жетіспеу, бір тактильный контакт жетіспеу ата-анамен балада көбінесе осы өсе келе лудомания сияқты бір тәуелділікті алып келуі мүмкін. Байқасаңыз, тактильный сезімталдығы жоқ бала үйде анандай бір ойындар ойнайды телефонда. Шариктерді басып, жаншып, бас жіберген кезде болып, шашылып кететін деген сияқты. Шарларды жар жіберетін деген сияқты ол балада тактильный голодание. Міне, осы балаңыз сіз өсе келе міндетті түрде лудоман болып кетуі мүмкін. Сол себепті кішкентай кезінен баланы дұрыс тәрбиелеудің маңыздылығы жоғары. Алғашқы тәуелділік сол бір мысалы кофе болса, сіз психологиялық бір портретін суреттеп бердіңіз ғой. Бірақ көп аса мына орталықтың да адамдары сол арна емдеп жатқан, не болмаса осы айналысып жүрген мамандар да айтып жатады. Көп аса осы дертке шалдыққандар мына отбасы жағдайы өте жақсы, тұрмыс тіршілігі бүтін. Бұл айтқан кезде еш нәрседен бір қиындық көрмейтін, қысым көріп жатқан жоқ отбасының балдары шалдығып жатады дейді. Бір сөзбен айтқанда Абай не дейді осындайда? Қарын тоқтық, уайымы жоқтық аздырар адам баласын дейді, дұрыс па? Осы бір тәмсілге сүйене келетін болсақ, сондай балдар келіп қазір қалтасындағы барын салып жатыр, енді ол көріп тұрсыз ба? Гипопротекциядан шығып жатыр ғой. Баланы шектен еркелету, шектеу қоймау деген нәрселердің бәрі де баланы осы нәрсеге алып келеді ғой. Мен айналып келген кезде өзіңіздің әріптестеріңіз, осы балалар психолог, көп аса өзіңіз де балалар психологсыз, балаларға шектеу қою, бала кезінен тағысын тағы ол жаңағыдай балалық травма дейді, детский травма болады, тағы бірдеңе деген дүниелерді үйіп төгіп тастады. Қазіргі жас келіншектер соны әкеліп алдымызға алып келеді мысалға. Жоқ, мен айтайыншы осыны, Дәулет, как раз өзімді дұрыс қозғадыңыз. Жалпы мен нәрсе бар да, жаңағы бір балаға берілетін тәрбиені бір үй ретінде қарастыруға болады, үйдің шатыры ретінде. Үйдің шатыры екі қанатты болады, байқасаңыз. Осылай, дәл солай балаға берілетін тәрбие де осындай күйде болу керек. Сол кезде мына астында тұрған үй болып тұрған балаңыз дұрыс тәрбиелеп өседі. Ол екі қанат қорғалады, жауын шашыннан қорғалады, желден қорғалады. Енді осы екі қанат неден тұру керек? Біріншісі, сіз баланың шартсыз жақсы көретін болсаңыз, еркелететін болсаңыз, екінші жағында міндетті тәртіп деген нәрсе. Балаға берілетін жауапкершілік деген міндеттер деген нәрсе тұру керек. Екеуі қатар тең тұрған кезде бала дұрыс
өсіп дамиды. Егер мынаның біреу жоқ болатын болса, мысалы сіз шектен зеркелетіп жатсыз, баладың бүткіл материалдық, бүткіл жаңағы тактарлинг, ғаладаңе балада жоқ, барлық нәрсесін орындайсыз, бірақ ол бір жақты ғана болатын болса, балаңызға жаңағы қоғамнан келетін проблемалар міндет түрі сіңеді. Немесе балаға шектен тәртіпті болсаңыз, немесе жаңағы қатты болсаңыз, жауапкершілік арта беретін болсаңыз да, міне бір жақты ол. Көріп тұрғаныңыз ғой, бір жақты ғана болады. Яғни тәрбиенің екі ұшты жағы болады. Сол кезде қорған мақсаты болады. Өзіңізді әңгіме тартайыншы, енді біз психолог маман ретінде мына Құралай ханымды, Жұмакүл ханымды тыңдадық. Мына енді ер азамат ретінде, бір отбасының отағасы ретінде және одан қалды дін өкілі ретінде айтыңызшы, жалпы біздің мына қазіргі балдарымызға енді есбілмей бастаған балдарға біз діни тұрғыдан тәрбие бере бастасақ, көп жағдайда қоғам не дейді? Балаға бала кезде миын уламай, оған білім үйретіңіз, басқа үйретіңіз, бірақ түптеп кеңізденіңіз білім үйретіп жатқанбыз. Оны бала кезде шариғатқа бұрып аламай, басқа химия үйретіңдер, болмаса астрология үйретіңдер деген сияқты әңгімеге тартады. Оны мойындауымыз керек. Қайтпек керек қазір қоғамда. Бұл енді ата-ана оны қандай формада балаға ұсынады сол ғой. Біз оны абайдың жаңа бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол дегеннің бәрі сол діннің бұйыратын, діннің тыйым салатын істер ғой, мысалы. Ол мектепте онсыз да оқып жатыр оны. Ол онсыз да жаңағы ата-ана оны айтып жатыр. Бірақ бұл жерде ата-ананың айтуы жеткіліксіз да. Өйткені балаға тәрбие беретін бірден бір көз ол тағы қоғам ғой. Ол біз егер қоғам болып күреспесек, егер қоғамда ол жаңағы әрбір жерде жарнамалана беретін болса, егер телефонда баланың өзі де отырып алып, ашып алып, ол нәрселерді тауып алып ойнай беретін болса, ол біздің беріп жатқан мына жерде ата-аналық тәрбиеміз ол жай әшейін сөз болып қалады да. Құмға су секкендей болады дейсіз ғой. Егер жан жақтан оны қорғамаса баланы. Қоғам деп жақсы айтып өттіңіз, осы жерде Әбіләсан мырза өзіңізді әңгімеге тартайыншы жаңағы жарнама мәселесін. Енді телефондағы жарнамамен күресу ол әзірге қиын жағдай болады, өйткені сан түрлі сайттар бар, оның қайсысына кірсең де осы бәстігудің жарнамасы айқайлап тұрады. Бірақ дей тұрғанмен біздің өзіміздің қаланың көшелеріне шыға берсек, бір көшенің бойында бірнеше жарнаманы көзіміз шалып қалатын үлкен билбордтарда тұрған. Осымен күрес сіздерде жүре ма? Жалпы құзырлы мекемесіздер ғой, үлкен қолында билігі бар былай айтқан кезде. Сіздердің тараптан бір қандай да бір сұрау жасау, я болмаса мына жарнаманы алып тастайық, бұл қазір керек емес, қоғамды кері тартатын дүние деген сияқты бір хаттар жазылып мекемелерге бола ма? Қайда жазасыздар? Қандай уәж айтып жатыр олар? Сұрағыңыз өте орынды. Қазір біздің департаментте тұрақты түрде қоғамдық кеңес жұмыс істейді. Оның мүшесі болып психологтар бар жастар ресурсы орталықтан. Сосын жаңа сізде бір қатысқан біздің жаңа акцияларымызға Жұмакүл апайымыз. Енді жаңа білім аудандық, қалалық білім ұйымдарының қызметкерлері барлық қызметкерлер бірігіп осындай акциялар хабарламалар барлығын жүргізіп отырамыз. Жаңағыдай білінген жағдайда жаңа заңсыз хабарламалар ілініп тұрған, ақпараттар ілініп тұрған болса, болған жағдайда біз әрине міндетті түрде ол мен қалалық әкімет сол әкімшіліктің кім жаңағы орналастырған. Сіздердің уәжді естіп алып тастаған кездер бар ма жалпы? Сіздердің осы хатты қоғам белсенділері деп жазсыздар ғой. Ондайлар болды. Ол оның жауабы бойынша жергілікті органдардың бізге жолдаған жауаптары бойынша алынып тасталған. Ал қазір ілініп тұрған билбордтар мен жарнамаларға қаншалықты күш сала аласыздар сіздер алып тастауға? Заң аясында осы сол жұмыс әлі тоқталмады ғой. Оны білінген байқалған жағдайда міндетті түрде өте жедел қозғалып біз хат жібереміз. Жаңағы осы жұмыспен айналысатын бөлінген қызметкерлер бар, қоғамдық кеңесінің мүшелері бар. Олардың барлығы осы өздерінің міндеттелген шаруасын атқарады. Түсінікті. Енді Құралай ханым, сізді әңгімеге тартайыншы. Біз жарнама мәселесін қозғап жатырмыз. Университеттің де айналасында осындай кейбір корпустарыңыз айналасында жарнамалар тұр. Көшенің сіздерге тікелей қатысы жоқ, көшенің жарнамасы. Бірақ сіздердің тараптан осы балдарға кері әсерін береді, я болмаса бұл жарнаманы басқа жалау жерге ілсек болмай ма деген секілді бір ұсыныстар болады ма, әлде болып жатыр ма алдағы уақытта? Негізі бұндай ұсыныстар тіпті студенттерден де болатын. Өйткені студенттер қазіргі жаңа айтып кеткендей саналы түрде бәрін қарастырады. Сондықтан бұндай жарнамаларды олар мүлдем қарамайды десем де болады.
Я арине болу мүмкін, ойнайтындарда болу мүмкін арине. Бірақ ол барлығы тұлғаға байланысты, санаға байланысты, қаншалықты ойдың өрісі дамығанына байланысты. Жоңғылған, сіз жүреш, жарнаман айтып жатырмыз ғой. Осы жаңа сіз айтқан дүние ұлдаманның алғашқы басталу айтқан кезде, кезеңдеріне. Жарнама қаншалықты әсер етеді? Әлде адамға дерт қонатта, ол жарнамада ештеңеге әсер етпейді, бірден басымен көріп кетеміз ол. Әлде осы жарнамадан басталады ма бәленің бәрі? Басталып кетеді әбден мүмкін. Мысалы, ойланыз, бір адамның жұмысы стреске толы. Ол өз мамандығы мүмкін жақсы көрмейді. Солай күнделі стрессовай кетіп жұмысына барады, келеді, қарайды, жарнама тұр дейік, иә. Просто расслабып кету үшін, ой, осы бір денемді бір босатайыншы, бір расслабление келейінші дейді, кіріп кете салу мүмкін, да? Дәл соны іздеп бару мүмкін деген сияқты ақпараттар. Осы жолы Дастан мырза айтып кетті, жалпы балаға ата-ана емес қоғам әсер етеді деп. Тағы мектеп оқушыларына қатысты бір нәрсе айтқым келіп отыр дегенімді. Тіпті көп адам ойламауы мүмкін, да? Қазір жасөспірімдердің арасында қазір естіп те жатырсыздар, иә, қоғамда төбелес, буллинг деген нәрсе, тіпті оның аяғы балалардың өліміне дейін алып барып жатыр, иә. Тіпті өліміне бармағанның өзінде бір баланы буллинг көре беретін болса, егер мектепте бала, иә, ол бала міндетті түрде расслабып кету үшін ол жаңағыдай ойындарды ойнауы мүмкін, да? Ол болашақ будаман. Бізде маған именно ойынға қатысты, тәуелділікке қатысты алып келетін балалардың бәрінде сондай бір досы жоқ. Сізге келді бұндай алдыңызға байқын кезде дертке шалып қалды. Телефонға іштегі жаңағы бір ойындарды ойнайтын балалар келді. Ақша салып ойнайтындар. Ақша салып ойнамайды, бірақ азаннан кешке дейін телефонға тәуелді деп алып келді ғой енді. Ол да бір түрі ол удамания. Енді жалпы бұның емі, ем туралы айтып жатырмыз ғой енді. Бізді көріп отқан осы ата-аналар бар шығар, мүмкін осындай жанның өзі көріп отқан шығар қазір бізде. Әлеуметтік желден көру мүмкін ертеңгі күні. Жалпы олардың емі қалай жүреді және олар шын мәнінде қанша уақытта емделіп шығады? Болмаса бір асынып кеткен ем қонбайтын түрі бар ма жалпы бұның? Психолог маман ретінде айтыңызшы. Міндетті түрде лудомандарда жаңа айтып өттің өзің Астана қаласында ашылыпты деп, иә, психотерапиялық центрлар болады. Психотерапия тек қана мен мысалы терапевт емеспін, мен жай ғана консультант, психологпын, иә. Мен ол проблема шешілмейді. Мен үлкен терапевт емеспін. Терапия болған кезде одновременно дәрі-дәрмекпен, одновременно психологпен жұмыс болады. Міне сондай бір масштабный, иә, масштабный жұмыс. Шамалы тежеу деген нәрселерге сол центрға неге центрда ашып қойды, неге оның ішіне жатқызады, өйткені оның ішінде тәртіп бар, оның ішінде жаңағыдай дәрі-дәрмекпен емделеді, оның ішінде терапевттен, психотерапевттен терапиядан өтеді деген сияқты масштабный жұмыс бар ғой былайша келген кезде. Ал бірақ сіздер тек қана кеңес бересіздер, иә, осындайға барсам болады, болмаса алғашқы белгілеріме күрес сіздер жүргізе аласыздар ма? Жалпы егер баламен болса, баламен алғы шартты терапиялар жүргізуге болады. Егер бала болып келетін болса. Бірақ ол кезде сіздің екпініңізге еретін жақсы атана болу керек. Жай ғана менің жасағаным әсер ету үшін үйде атана дұрыс болу керек, та балалармен жұмыс істеу. Бірақ енді мына біз енді жастардан, балалардан осы жасөспірімдерге 18-ден асқан жастарға тоқтайықшы. Көп аса енді солар ғой қазір ақша тігіп бәс тігіп басын тасқа соғып жатқандар. Жалпы өзінің ұлдаман екенін мойындамайтындар бар. Бірақ қоғам көріп тұр, айналасындағы жақындар көріп тұр, ұлдаман екенін. Бірақ соны мойындату үшін не істеуіміз керек? Мысалға қазір мен бірінші сізден сұрайыншы, маман ретінде, одан кейін Дастан мырза өзіңізден сұрағым келіп тұр осыны. Дұрыс айттыңыз, енді есіме түсіп жатыр. Жалпы ұлдаман екенін мойындату үшін өміріндегі проблемалармен байланыстыру керек. Қараш мысалы, Дәулет, сен қараш, сен сол ойынды ойнадың, сені әйелің кетіп қалды. Сен сол ойынды ойнап едің, сенен балаларың кетіп қалды. Сол ойынды ойнап едің, сен жұмыстан шығып кеттің. Сол ойынды ойнап едің, сенің ақшаң жоқ болып қалды. Атаның сенің күнде жылап отыр деген сияқты жан жағындағы болып отқан ситуациялармен. Одан сайын ұштырмаймыз ба? Жоқ. Байланыстыру керек та, адам осознанный болу керек та. Ол кезде мысалы тию керек та, басқалай оған әсер ете алмайсың, ол басқалай сен оны мойындата алмайсың да. Ең бірінші жан жағындағы болып отқан проблемаларды жазып алып, сол бойынша просто жоқ адаммен диалог жүргізу. Иә, екінші сіз әсер еткіңіз келсе, оны құтқарғыңыз келсе, жай ғана режимін қадағалау. Иә, неге жаңа орталыққа барып жатыр, ол жерде режим.
кез келген аурудан, ол физиологиялық болсын, ол психологиялық болсын аурудан тиылу үшін адам бірінші режим болу керек. Тамақтану режимі дұрыс болу керек, және ұйықтау режимі дұрыс болу керек. Сол кезде осознанность болады адамдарда. Ал сен дұрыс ұйықтамаған кезде сенің миың осындай болады. Асын арасынан, мысалы, жұдырықтың арасына ауа өтпейді ғой. Дәл сонда күйде болады да, сен терапия жасай бер. Сен режимі дұрыс болмаған адам, ол терапия оған қонбайды. Сол себепті бірінші кезекте режимін қадағалау, одан кейін сол игровой автоматтарды, немесе казинолардың қасынан алшақ жерге жүргізіп үйрету, соны уақытша қадағалау деген сияқты бір дүниелерді жасауға болады көмек ретінде. Дастан мырза, енді осындай қадаммен емдеу қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Енді онсыз да өмірден баз кешіп тұрған азаматқа одан сайын ушықтырып айтсақ емделеді деген уәжге келіп отыр. Иә, оның енді мен қателесуім мүмкін, бірақ себебін қарау керек сияқты ғой. Бізде ғалымдарымыз былай түсіндіреді, мысалға нәпсі қалауы ғой бұның бәрі. Бұл күнәнің түрі болғаннан кейін нәпсі құмартады оны. Нәпсі егер адам нәпсін бос қойса, былайша нәпсі деп тұрған бұл жерде уақыты деген саулығы ғой, энергиясы. Егер оны бос қойып қойса, ол сондай жамандықтарды өзі тауып алады дейді. Ал егер оны жақсылықпен әлек қылып қойса, шұғылдандырып қойса, мысалға өзің бір нәрсемен алдандыру керек шығар. Айтайық, оның үстіне сосын ол жалғыздықтан барған болуы мүмкін да. Анандай істерге. Оған мүмкін жақсы бір орта керек шығар. Қазір көп қой жастардың арасында бірігіп кітап оқып, кітапты талқылайтын, фильмдерге барып, фильмді талқылайтын, немесе жаңағы дебаттар ұйымдастырып, осы қазіргі қоғамдағы проблемаларды көтеріп, осы бастан өзінің қоғамның бір мүшесі ретінде, белсенді мүшесі ретінде. Яғни өзін керек адам екенін қоғамға сездіру керек ана азамат. Иә, сондай бір кем-кетік жерлерін толтыру керек сияқты. Иә, жаңа бірінші не айтып жатырмын, бірінші түсіндіру керек қой, что сен лудамансың деген нәрсені. Сосын барып сен режимін дұрыстадың, содан кейін сен жақсы бір салауатты іспен айналыстыра бастадың. Мысалы, спортпен, жаңағы Дастан мырза айтқанда кітаппен, бір кино фестпен бір сондай бір байланыстыра бастасаң, ол кезде қоғамда оның ортасы өзгереді. Әрі қарай оның негізі. Енді дәл осы жерде мен кімді, Құралай ханым, сіз тартыңызшы, сіздің жалпы осындай шаруалар жасап жатқаныңызды біз көріп жүреміз әлеуметтік желіден, басқадан, жалпы жастармен көп кездесуде. Көптеген бір терапиялық жұмыстар өткізіп жатасыздар осы университеттің қабырғасында. Ол жұмыстар қаншалықты өзінің нәтижесін беріп жатыр жастарға? Енді жалпына удама емес, басқа да тұрғыдан. Енді жастардың арасында проблема ма бұл қазір? Негізі бұндай іс-шаралар біздің университетте өте жиі ұйымдастырып тұрамын. Негізі біздің университетте 20-дан астам ұйымдар бар, осындай студенттерге арналған. Яғни өзін бос уақытын дұрыс тиімді пайдалану үшін қатарласып өзінің сабағын оқып жүре, тиімді уақытын пайдаланса, оған енді соған құлшынып тұрған жастар бар, ол енді 100-ден бір 20% дейік, қалған 80% енді тек сабағына барады, сабақтан қайтады. Соларды осындай ұйымдарға еліктіру үшін, тарту үшін, дұрыс уақытқа қою үшін қандай жұмыстар жасау керек? Бізде медитациялық кештер болады, тренингтер жүргізіледі, тек қана университет қабырғасында емес, жатақханаларға барып келіп ұйымдастырамыз. Әртүрлі біздің енді корпустар әр жақта орналасқаннан кейін әр корпусқа барып осында кештерді ұйымдастырамыз. Яғни сырласу кештері де болады. Ол сырласу кештері арқылы тіпті сабақтардың арасына да кіріп, осындай тәрбие сағаттық жұмыстармен аға кураторлар мысалы жұмыс жасайды. Аға кураторлар олар уже бірден біледі. Тәрбие сағат жүргізген кезде қай бала, қай студент бойында қандай проблемалар бар, қандай ауытқулар бар екен бірден белгілі болады. Осыған байланысты енді бізде осы жақында екі министрліктің келісімі бойынша үлкен жоба іске асырылайын деп жатыр. Менің бауырым деген ол еріктілер жобасы деп аталады. Яғни бұл жоба біздің университетте алғаш рет іске асырылып жатыр. Қазіргі кезде оргкомитеттер жұмыс істер, ұйымдастыру мәселелері жасалып жатыр. Соған байланысты біздің университеттен 600-дей ерікті болады. Яғни осы еріктілер арқылы біз мектеп жастағы оқушылармен және де осы біздің университеттің студенттер арасында қарым-қатынас орнату арқылы және де осының арасында біздің оқытушылармен ата-аналар арасында байланыс жүргізіп осы деструктивті девиантты мінез-құлықтан ауытқудан алдын алу шарттары болады. Яғни осындай жоба алдағы уақытта үлкен қадамдар жасалып жатыр. Енді осы жерде біз әртүрлі сала өкілдері отырмыз,
жастармен жұмыс жасап жатыр, балалармен жұмыс жасап отқан психолог отыр, осы арнайы өкілетті органның азаматы келіп отыр, әулетсіміз және осы біздің асыл дініміздің өкілі облысымыз бас имамы келіп отыр. Ортақ сұрақ болсын. Президент 2023 жылдың 42 айындағы елге жолдауында дәл осы лудоманияға арнайы тоқталып өтті және олмен қоғам болып күресуіміз керектігін айтты және белгілі жауапты құзырлы ведомстволарға тапсырма берілді шегелеп тұр. Осымен арнайы күрес жүргізіңдер және бүгіннен бастап біз алдын алмасақ ертең шетін ұстай алмай қаламыз деді. Әңгіменің әлқисасы осы. Енді біз қоғам болып күресу үшін сан түрлі саланың өкілдеріміз. Енді мен өзім журналист ретінде бүгін эфирімді арнап отырмын. Мәселен, бұл да бір күрестің бір түрі деп ойлаймын өз басым. Және сыртқа шыққан кезде де мен осы жарнаманы көрсем, міндетті түрде өзіме қарасты әлеуметтік желіге салып, мына не ағып тұр деген сұрақты мен белгілі деңгейде мекемелерге жолдаймын. Қазір енді дамыған заман, соны белгілеу, тіктеу деген сияқты не арқылы. Біз қалай күресуіміз керек? Мысалы, Дастан мырза, өзіңіздің сала бойынша сіз енді әр жұма сайын келген жамағатқа уағызыңызды түсіндіріп жатырсыз. Одан да бөлек қандай жұмыстар жүргізілу керек деп ойлайсыз? Біздің енді жұмыстар түсіндірмелік, ақпараттық жұмыстар ғой. Ал бірақ мен ойлаймын, ол заңмен шектелу керек. Өйткені қарасаңыз, шариғатта да адамның денсаулығына, өміріне тікелей әсер ететін күнәларға ол жай ғана оны істесең күнә болады деп қоймайды да. Оған мысалы арақ шарап жатады, оған мысалы ұрлық қарлық жатады, адам өлтіру жатады. Олардың барлығына ауыр қылмыстық жаза бекітілген да. Сол сияқты бұл енді адамның өміріне, отбасына бүкіл жаңағы зияны бар іс қой. Сондықтан оған заңмен шектеу қою керек сияқты. Оған айтылған уағыз, мына айтылып жатқан ақпараттар, түсіндірулер оған нәпсісі елтіп қалған кезде оған жеткіліксіз болады деп ойлаймын да. Сондықтан кәдімгідей оның сыртынан өзінің ерік қалауынан тыс бір күшпен шектеуді дұрыс деп ойлаймын заң тұрғыдан да. Заң туралы айтып жатыр Әбесен мырза. Енді заңның бір өздеріңіздің өкілетті орган. Жаңа айтып отырсыз, енді өткен жылы қуанамыз әрине, екі ақ факт тіркелді дедіңіз ғой. Биыл тіркелмей қойсын, әлі тіркелмеген шығар биыл. Биыл жылдың басынан бері бір факт тіркеліп бар. Үлгерді иә. Ол именно жаңа не Инстаграм парақшасында аккаунт ашып, лотерея тәртібімен сондай тәсілімен заңсыз ойын құмарын ұйымдастырған бір Н деген азаматқа. Ол Н деген азамат не қандай жаза арқалады айтыңызшы, қазір бізге сабақ болсын да, осындай жасағысы келіп отырғандар бар шығар, енді теріс пиғыл қылды. Қазіргі таңда оның заңсыз алған осы 30-тан ақшасын қайтарылды. Сот сараптама экспертизасы жүріп жатыр. Соның ауырлығына қарай енді жаңа былтырғы екі дерек бойынша 6 айдан 2,5 жылға дейін алды ғой енді. Сол өкінішке орай жаңа санкциясы 307-ші баптың, қылмыстық кодекстің 307-ші баптың енді бұдан былай ауырлату жағдайына қарай біздің заңгерлер жұмыс істеп жатыр. Ол туралы ұсыныстар енгізіліп жатыр. Қазіргі таңда президенттің өзіңіз айтқан жолдауының арқасында қаншама мысалы қаржылық қылмыстар бойынша, оның ішінде пирамида бойынша бұрын тұлғаларды осындай айыпкерлерді күдікті тұлғаларды қамаққа алмайтын еді. Қазір әр іс бойынша осы соған кінәлі тұлғаларды қамаққа алып тергеу істері қатаң жүргізіліп жатыр. Әулетсан мырза, енді мына сіздің қызметіңізге қарап тұрсам, атыркөтін қызмет екен. Енді облыс бойынша тергеп тексеру департаментінің аса маңызды істер жөніндегі жедел уәкілшісіз. Аса маңызды істің бірі осы болып тұр қазір. Қоғамдағы үлкен маңызы бар іс. Жастарымыз былай айтқан кезде, енді сөзім қатты болмасын, дәл осы лудоманияны тоқтатып тастаса құрдымға кетіп бара жатқаны бар. Тек қана жастар емес, көптеген жас отбасылар. Бұның өзі ертеңгі күні ұлт ретінде біздің ұлттық деңгейде кодымызға ертеңгі күні селкеу түсіретін дүние. Күресті қазірден бастауымыз керек. Бірден бір құзырлы мекеме өздеріңіз, республикалық деңгейде де, өңірлік деңгейде де. Мүмкін жаңағы көшеде келіп тұрған жарнамадан бастап, жаңа айтқан дүкендердегі тұрған дүниелерді күндіз түн жатпай қоғам болып, мүмкін жаңа еріктілер деп атырмын Құралай ханым, 600-ден аса, иә қателеспесем, студентке ерікті болып көріп жатыр дейді. Олар да тек қана осы бір жобаның аясында жұмылдырмай, мүмкін сіздерге қосып берерміз. Және мешіттің айналасында қаншама осыған қарсы жүрген азаматтар, оның бірі өзіміз. Мүмкін бірге қосылып, бірге күресерміз. Қалай ойлайсыз? Сіздерге осындай ұсыныс тастап отыр қазір, қоғамның атынан тасталған ұсыныс деп айтайықшы. Әрине, ол өте құптарлық жағдай. Өйткені сіздердің 5-6 адаммен оңай болмайды күресу. Әрине, бізде мысалы жедел басқармада бар жоқ, оның 12 жедел қызметкер болса, соның ішінде 2 қызметкер осы сала бойынша күреседі, анықтайды. Енді өкінішке орай жастарымыз, мен бір цифрларды айта өтейін, бүкіл еліміз бойынша былтырғы 23 жылдың жарты жылдығында бәс тігу осы заңсыз ойын бизнестері бойынша 175 мың теңгеден астам бәс тіккен жастар екен.
Оның жалпы сомасы 36 миллиардтан асып кеткен. 175 мыңнан аса жас. 36 миллиард теңгеден асып кеткен. Жарты жылдағы көрсеткіш. Енді осы жылдан бастап күрт өзгеріп отыр жағдай. Өткені жаңаға президент тапсырмасымен бүкіл жаңаға сәтті жұлдызда лицензиясы барларда жабылып жатыр. Енді осымен жалпы күресуіміз керек. Өкінішке орай тағы да жаңа мысалы әлеуметтік желідегілер қатты дамып жатыр. Мынау сіз айтып тұрған хабарламалар, ілініп тұрған хабарламалар, дүкендегілер бойынша күрес, оның бәрі алдын алып жойылып жатыр қазіргі таңда. Бірақ енді ең қиындау жағдай мына әлеуметтік желілердегі хабарламалар. Мысалға осы біздің қаржы монитор агенттігінің жұмысының арқасында былтырғы жыл тоже сол жарты жылда 7000-нан астам сайттар жабылған. Бірақ сол сайттар енді жабатын жаңағы сайттарды, аккаунттарды жабатын жаңағы мәдениет және спорт министрлігінің комитеті бар арнайы. Бірақ ол сайттар қайтадан жаңаша басқа атпен ашылып жұмысын жүргізуде азайғанмен деген әлі таңы да бар. Сол үшін сіз өте дұрыс айтып отырсыз. Мына мен айдаһардың бас сияқты шапса қайтадан шығып отыр дейсіз. Иә, сол барлық қоғам болып жаңа психолог ханым айтқандай барлық тәрбиені бастан бастау керек. Түсінікті. Сіздермен бізде биыл жоспар жасалды, топ құрылды арнайы, білім басқармасы бар, біздер бар, еріктілер бар, тығыз байланыстамыз негізі ағалармен. Енді ортақ жұмыс, ортақ мәмілеге келіп алдағы уақытта оң шешім тапсын деген ниеттеміз. Құрметті көрермен, бүгінгі айтпағымыз осы, келер аптаның үзеңгісінде жолыққанша аман сау болыңыздар. We'll be right back.